Достар, видеоны демеушісі Ақжолады мобильді қосымшасы. Бұл мобильді қосымшаның ішінде 300-ден аса бейне сабақтар жинақталған. Олар бізде теориялық және де практикалық бөлімдерден құралған. Теориялық бөлімдерді ұбытыға дайындау өтілі 5 жыл болатын, білікті және де мықты мұғалімдерді түсірген болатын. Ал практика бөлімінде 1000-нан аса есептердің барлығы қарастырылған. Ақжолады қосымшасын жүктеп, ұбытыда бізбен бірге 140 балл жинаңыз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен Ақжол Князев. Және де бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз лимит, немесе қазақша айтқанда шек. Жалпы осы тақырыпты ОБТ-ға қосты деп айтып жатыр. Енді олай болса, осы тақырыпқа арналған есептер шығарып көрейік. Жалпы негізі шек деген нені білдіреді? Кім қалай ойлайды екен? Давайте ол үшін мен қазір сіздерге оны түсіндіре кетейін. Жалпы сіздер сұрақ қойып едіңіздер, неге синустың туындысы косинус? Синус X-тің туындысы неге косинус x шығады? Немесе давайте бірінші жеңілінен бастап көрейік. Неге x квадраттың туындысы 2x-ті беретін? Бірінші туындының анықтамасы. Туынды дегеніміз лимит дельта x деген бір отрезок бар бізде, е? Осындай бір бөлік ұмтылады 0-ге, стрелка есе чо. Белген функцияға дельта x-ті қосамыз, x-тің қасына, е? Азайтамыз бастапқы функцияны и бөлеміз дельта x-қа. Сонда, допустим, мынандай график түрінде түсіндіре кетсек, ол былай болады. То есть, бізде мынандай график бар, какой-то бір fx деген, и fx-ға какой-то бір дельта x деген аралықты қосамыз, и бастапқыны азайтамыз. Сонда осы аралықты қаншалықты тез өсті, немесе қаншалықты тез кемді дегенді білдіреді. Хорошо? Вообще да біздің туындымыз. Туынды деген өзгеріс деп алсақ та болады. То есть, белгілі аралықта өзгерісі қандай? Плюс, немесе минус, жоғары, төмен и так далее. Так, енді біз былай жасайық. Лимит деп жазық байық. Біздің функция x квадрат, е? Біздің функция ол x квадрат. Қазір осын туындысын іздейміз. Дельта x ұмтылады 0-ге деп жазып қоямыз. О, тең емес. Қараңыздар, белген функцияға дельта x аралығын қосамыз. Демек, мына белген функцияға x қой, е? Қосамыз дельта x-ті. Соны квадраттаймыз. Азайтамыз бастап функцияны. Бастап функция бізде белген мына fx деген x квадрат. Бөлеміз дельта x аралығына. Мен мына x тұңғасына дельта x мынандай аралықты қостым. Азайттым бастап функцияны. Енді мынау бізде a плюс b-ның квадратымен ашсақ болады ғой. X квадрат қосылған 2x. Көбейтеміз дельта x-қа. Қосамыз дельта x-тің квадраты. Алдында лимит бар еще. Дельта x ұмтылады 0-ге. Мынау менде жақшан ашқаным. Еще азайту x квадрат бар, е, менде мында. Бөлінген дельта x. X квадраттар жойылады. Сонда бізде лимит дельта x ұмтылады. Шекс, ой, какой шексіздік? 0-ге. Шексіздік қоп бұл мұны. 0. 0-ге ұмтылады. Сонда бізде үстінде 2x көбейтілген дельта x қосылған дельта x-тің квадраты бөлінген дельта x. Хорошо? Енді біз бұны былай жеке-жеке бөліп жазсақ болады. Я өйткені қосынды дегенді жеке-жеке жазсақ болады, одан ешнәрсе өзгермейді. Ұмтылатын 0-ге, сонда қараңыздар 2x дельта x-ті бөлеміз дельта x-қа. Қосу деп қоямыз дельта x-тің квадраты бөлінген дельта x. Қаша? Сонда дельта x-тар мына жерде қысқартылып кетеді. Мында 1 дельта x қалады. Енді қараңыздар, дельта x 0-ге ұмтылып тұр дейді. Демек дельта x көрген жердің орнына 0 қоямыз. Мына жерге 0-ді қоямыз. Ал мына жерде уже дельта x жоқ, демек уже лимитті шығардық деген сөз. Мына жердегі бізде переменный айнымалы дельта x қой, x емес. Демек дельта x көрген жердің орнына 0-ді қойдық, сонда мына жер 0 болып кетеді да. Туындысы сонда 2x-ті береді екен. Хорошо? Енді давайте синустың туындысын тауып көрейік. Ну, для себя осы кішкене кругозор үшін да. Тең косинус x деп жазып қояйық. Осыны қазір дәлелдейміз. Қайтадан лимит дейміз. Дельта x ұмтылады 0-ге дейміз. Біз бағана бастапқы функцияға x-қа дельта x-ті қостық емес па? Алып тастаймыз бастап функцияны, е? Бастап функция бізде синус x. Бөлеміз дельта x аралығына. Үсті бізде синус альфа алу синус бетта. Синус альфа алу синус бетта жалпы неге тең? Ол бізде 2 синус альфа алу бетта бөлі 2, косинус альфа қосу бетта бөлі 2. Сонда мен мында лимит деп жазып қоямын. Дельта x ұмтылады 0-ге. 2 синус альфадан бетаны жазам. Альфаның орнында, если что, мынау тұр, бетаның орнында мына x қана тұр. Екеуін бір-бірін азайтамыз былай.
икс қосу дельта икс алу икс дейміз. Но альфа мендегі жаңаға. А мұна бетта есіше. Бөлінген екі, енді косинус. Енді екеуін біз қосамыз. Икс плюс дельта икс-қа қосамыз икс-ті бөлеміз екке. Осының бәрін бөлеміз дельта икс-қа. Лимит дельта икс ұмтылады нөлге. Үстінде икс-тан икс азайсақ мұна жөліп көдет. Сонда дельта икс бөлі қалады. Екі синус дельта икс бөлі екі. Косинус. Так. Екі икс қосылған дельта икс бөлі екі. Бөлінген дельта икс. Қараңыздар, егер мен мына жердегі 2-ні алып, мына 2-ні алып тастадым, енді оны қазір мына бөлшектің бөліміне жерсем болады ғой. Сол кезде мына жеріміз бізде бірінші тамаша шекті береді да, ол 1-ді береді. Қазір осы видеоның ішінде бірінші тамаша шек туралы айтатын боламыз. Сонда бізде косинус қана қалады екен. И дельта x нөлге ұмтылса, дельта x-тің орнына нөлді қоямыз мында. Сонда косинус 2x бөлі 2 қалады да, ол бізде косинус x береді. Хорошо? Вот. А если косинустың туындысын табатын болсақ, біз мында синустардың орнына косинустарды қоямыз. Ал косинустан азайтамыз косинусты, формада минус 2 рет синус деген пайда болады, хорошо? Сонда косинустың туындысы бізде кейін минус синус болып шығады. Ал мына 2-ні қайтадан мына сияқты астына түсіріп жібереміз. Бірінші тамаша шекті береді и жауап шығады. Олай болса, давайте лимитқа байланысты есептерді шығарып көрейік. Қараңыздар. Лимит дейді, x ұмтылады 5-ке дейді. Хорошо? 5-ке ұмтылса, x-ті көрген жердің орнына бірінші 5-ті қойып көру керек. 5-тің квадраты азайтылған 4 көбейтілген 5 қосу 3. 5-тің квадраты 25, 4 5-ің 20. 5-ке 3 қосамыз 8 болады. Жауаппен шықты. Енді 3 дейді. Бірінші 3-ті қойып көрейік. 3-тен 3-ті азайтсақ астында 0 болады. 3-тің квадраты 9, 6 3-ің 18 плюс 9. Так, мына тексеріп жатқан жеріміз еще. Сонда бізде 0 бөлі 0. 0 бөлі 0 деген ол неопределенность. Былай білмейміз былайша айтқанда. Хорошо? 0 бөлі 0 деген шықпау керек. Өйткені бізде санға ұмтылса, онда біз кейін санды алуымыз керек. Мысалы 1, 2, 3, 4, 0 деген сатшы. 0 бөлі 0 деген болмау керек бұндай. Өйткені біз санды 0-ге бөлсек, біз шексіздік аламыз. Кстати, еще осы сұраққа да жауап бере кетейік. Неге санды 0-ге бөлсек, шексіздікті алатынымызға? Қараңыздар, достар. Мысалы, бұны қалай түсінсе болады? Бұны кері сандармен түсіндірсе болады. Мысалы, 2-ге кері сан 2-ден 1. 3-ке кері сан 3-ден 1. Хорошо? Енді мұнан x деп сызып қояйық былай. Хорошо? Мына жері біздің 1-іміз болсын. Мына жері 2. Мына жері 3. 4. И так далее кете береді. Мысалы қараңыздар, 2 деген ол міне тұр. 2. Ал оның кері саны 2-ден 1. 2-ден 1 ол где-то мына жерде болады. Мына бізде 2-ден 1. Енді қараңыздар, 3. 3 мінекей. Оң жаққа қарай жүріп жатырмыз. Ал оның кері саны 3-ден 1. Ол мына жерде тұрады уже. Біз нені байқадық? Егер мен мына жақтағы 10 деген санды алатын болсам, мына жақтағы, иә, онда оның кері саны 10-нан 1 деген, ол 0-ге жақындай береді. То есть, чем 10-ға қарай біз кеткен сайын, оның кері саны мына жерде тұрған 0 деген санға жақындай беретін болады. А когда мен мына жақтағы соңғы санды шексіздік деп белгілесем, онда мен мына жақтан 0-ге жетемін ғой. Хорошо? Сол кезде санды 0-ге бөлсек, онда шексіздік пайда болады, немесе керісінше, санды шексіздікке бөлсек, онда 0 болады. Хорошо. Так, енді біз бұндай жағдайда не істейміз? Мына жерде есепті шығарған кезде бізде 0 бөлі 0 деген шығып қалды, иә? Енді қараңыздар. Егер біз бітіп x-тің орнына подставить етіп отырсақ, қой, иә, сандарын 0 бөлі 0, шексіздік бөлі шексіздік, там шексіздік бөлі 0, 0 бөлі шексіздік дейтіндер шығып қалса, иә, онда біз туындыны аламыз. Хорошо? Туынды аламыз деген сөз не? Біз үстінен жеке алып туынды аламыз и астынан жеке туынды аламыз. Қараңыздар, лимит деп қайттан жазып алайын, иә. X ұмтылады 3-ке, x-тің квадраты алу 6x қосылған 9 бөлінген x алу 3. Хорошо? Біз үстінен жеке туынды аламыз, астынан жеке туынды аламыз. Шатастырмаңыздар, бұл u бөлі v емес. Хорошо? Жеке-жеке туынды аламыз. Лимит x ұмтылады 3-ке. Неге туынды аламыз? Өйткені біз жаңа дәлелдедік, что туынды деген это есть лимит. Демек, лимитті біз туындыласақ болады деген сөз. Лапиталь ережесі бойынша, кстати. Лапиталь деп жазып қояйық. Адамның атын. Лапиталь ережесі бойынша туындаламыз. X квадратының туындысы 2x. 6x-тің туындысы 6. 9-дікі 0. Астындағы x-тің туындысы 1. Енді осында x-тің орнына қойып көрейік. Сонда 3-ті әкеп x-тің орнына қойсақ 6 минус 6 бөлінген 1. 6-ны 6-дан азайтсақ 0 қалады, астында 1.
нөлді бірге бөле аламыз. Видите? Вот біз нөлге бөле алмаймыз. Түсініпсіздер ма? Осыны ажырата алыңыздар. Бірінші есеп нөл болады екен. Келесі. Бізде лимит минус 4-ке ұмтылып жатыр екен. Давайте бірінші тексеріп көрейік. 2-ні минус 4-ке өтсек, минус 8 қосу 8. Астында минус 4-тің квадраты 16, минус 4, минус 12. Сонда бізде 0 бөлу 0 деген шығып қалады. Демек туындысын аламыз деген сөз. Лимит деп жазып қояйық. X ұмтылады минус 4-ке. Үстінің туындысы 2 болады, астындағы 2x қосу 1. Енді x-тің орнына минус 4-ті қоямыз, сонда 2 бөлінген минус 8 қосу 1. Минус 4-ті кеп қойып жатырмыз бай. Сонда 2 бөлінген, минус 7-тен 2 болады жауабы. Келесі, мында бірінші подставить етіп көру керек. Әрі қашанда туындаудан асықпаңыз. Бірінші қойып көріңіз. Қойып көрген кезде андай 0-ге бөлу, шексіздікке бөлу деп шығып қалса, вот сол кезде туындаламыз. Так, бірді қойсақ, 3 алу 4 қосу 7, астында 2 алу 5 қосу 6. Сонда үстінде бізде 6, астында бізде 3, сонда 2-ні береді екен. Бұл жауап қақта бұны подставить еткенде дұрыс шықты. Значит, туындалып шешсе керек емес. Жауап 2 болады бұның. Лимит x ұмтылып жатыр 4-ке дейді. 16 азайтылған 64-тің 24 қосу 8, 4 алу 4. Үстінде бізде 0 бөлі 0, демек туындысын аламыз қазір. Үстінің туындысы қандай болады? X ұмтылады 4-ке. 2x алынған 6 бөлінген 1. Өйткені x-тің туындысы 1 ғой, амнанікі 0. Енді 4-ті қойсақ 8 алу 6 бөлі 1, сонда 2 қалады. Жауаппен шықты. Так, енді келесісі. Бірді қойып көрейік бірінші. 3 1 3 алу 1 алу 2 бөлінген 4 алу 5 қосу 1. Так, үсті 0, астыда 0 болады екен. Демек туындысын аламыз. Лимит x ұмтылып жатыр 1-ге. 2 үшін 6x алу 1, 8x алу 5. Енді бірді қойсақ, сонда біз 6-ны 1-ге өсек, 6-тан 1 азайтамыз, 8-ден 5 азайтамыз. Сонда 5 бөлінген 3. Вот жауабы осыны береді екен. Так, енді мына не дейді? Кстати, бұл лекцияларды мен біздің МУИТ деген университет бар, IT университет Алматыда. Сол жерде оқытқан оқушыларымнан алған болатынмын. Ол жерде оқу ағылшын тілінде, кстати. Так, в общем, айтқан. Если что, негізі анықтама бойынша, негізі туындалмайды анықтама бойынша, оны екі шақшаға жіктеп, сөйтіп отырады, ол ұзақ қос ешкім, бізге екі шақшаға жіктеген керек емес қой. Бізге ендіде уақыт үнемдеу керек қой. Олай да жасауға болады. Ол да дұрыс. Енді қараңыздар, мынаны жазып алыңыздар. Егер лимит шексіздікке ұмтылса, жауабын бірден айта аламыз деп жазып алыңыздар. Енді қараңыздар. Егер лимит деп жазып қойға, x ұмтылып жатыр шексіздікке, там x-тің n дәрежесі қосылған a болсын, бәрібір да мұнда. Мұнда k болсын, мұнда b болсын. X-тің n дәрежесі қосылған там b. Короче, ең үлкен x-тардың дәрежелері бірдей болса, видите, n, n. Онда алдындағы коэффициенттер қалады. Хорошо? Егер лимит шексіздікке ұмтылып жатыр, k x-тің n дәрежесі қосылғана, сосын b x-тің m дәрежесі қосылған там b деп жазылайық. Егер үстінің дәрежесі үлкен болса, ең үлкен x-тің алдындағы үстінің дәрежесі үлкен болса, онда біз шексіздікті бірден аламыз. Ал енді егер лимит x ұмтылып жатыр шексіздікке, енді керісінше, астының дәрежесі үлкен болса, k x плюс a деп қояйық. Енді b x m плюс b. Енді наоборот, m үлкен болса, астынікі үлкен болса, онда біз 0-ді аламыз. Өйткені асты тез өседі, санды шексіздікке өрсек 0-ді аламыз. Или просто жаттап алыңыздар. Үстінің дәрежесі үлкен болса шексіздік, астының дәрежесі үлкен болса 0, дәрежелері бірдей болса коэффициенттер қалады. Хорошо? Бізде мында шексіздікке ұмтылып тұр, демек жауабын бірден айта аламыз. Дәрежелер бірдей, x-тарда дәрежелер 1. Демек алдындағы сандар қалады бүйтіп, 5 бөлу 7. Болды осы жауап. Мында астының дәрежесі үлкен, демек 0. Мында үстінің дәрежесі үлкен, демек минус шексіздік болады. Неге? Өйткені минус санның кубы минус санды береді. Мында дәрежелері тең, демек алдындағы коэффициенттер қалады. 3 бөлінген минус 1 немесе минус 3 деген сан. Келесі.
Мында да дәрежелер бірдей, а, кстати, бұл екеуі бірдей сияқты, екі есеп. Давайте онда өзім бір есеп ойдан құрастырып ала берейін. Екі сум тұлсын шекіздікке, там 3x қосылған 4-тің квадраты бөлінген 6x квадрат плюс 5 десе. Мында дәрежелер тең ба? Әрине дәрежелер тең, өйткені бізде а квадрат деп басылады, 9x квадрат қосылған и так далее бөлінген лимит екі сум тұлсын шекіздікке. Асында 6x квадрат. Видите, дәрежелер тең. Демек, 9 бөлу 6 деген жауапты береді екен бұл. 9 бөлу 6 немесе 3 бөлінген 2. Келесі степті шығарып көрейік. Бұл жерде шексіздікке ұмтылатыр. Астының дәрежесі үлкен. Демек, 0. Үстінің дәрежесі үлкен, бірақ шексіздік болады. Неге өткені минус санның жұп дәрежесі оң санды береді. Бізде мұнда қараңыздар. 0-ді кеп қойсақ не болады? Асты 0. 0-ге 4 тоссақ 4 одан 2 шығады. Сонан 0 бөлі 0, я? Бұл жағдайда не істейміз? Бағанадай туындысын аламыз. 2 сұмтылады 1-ге, ой, 0-ге. Астындағы x-тің туындысы 1 болады. Негізі түбір асты x-тікі, есе чо? Туындысы ол 1 бөлінген 2 түбір асты x. Сонда 1 бөлінген 2 түбір асты деймізді x қосу тәттеп жасып қаймыз. И осыны бөлшектің бөліне лақтыр жезек болады олай. Мына жерде 2 қайда кетті, өйткені 2-тің туындысы 0. 2 түбір асты x қосу 4. Енді 0-ді қояйық қашан? Мұның орнына 0-ді қойсақ, 0-ге 4 тоссақ 4, одан 2 шығады. 2 көйті 2, 1 бөлі 4. Все, осындай жауапты береді екен. Мұнда да көріп тұрғанымызды асты 0, е? Бізде қараңыздар, 0-ге ұмтылса, шексіздік деген санды алмауымыз керек. Мысалы, 5-ге 6-ға деген ұмтылса, шексіздік аламаймыз. Біз шексіздікті ала аламыз, только в том случае, егер x-тің өзі шексіздікке ұмтылып тұрса. Сондықтан бірден туындысын таба берейік. Астының туындысы 1, үстінікі 1 бөлінген 2 түбір асты 5x плюс 9. Үшеуі мына ішінің туындысы, ол бізде 5 болады. Есі что, туынды деген видеоролик болады. Осының астына описаниеге ссылкасын оқып қоямын. Кіріп қарап көрсеңіздер болады туындыны табудың. Бір сол жерде қазір прям досконально айтып жатқан жоқпыз да, неге олай болады қанышы. Туындысы мынандай екен. Өйткені туындыны біледі деп ойлаймын. Хорошо. Так. Енді 0-ді қойсақ мына жері 0 болады. 9-ның түбірі 3, 2 көйті 3, 6. 5 бөлу 6 болады. Так, мынаның туындысы. Туындысы дегенде бірінші... А, асты 0 екен, сондықтан шексіздік шығып кетеді. Сразу туындыны таба берсек болады. А так негізі ерінбей подставить етіп көріңіздер мына сандарды. 1 бөлінген 2 түбір асты x квадрат қосу 4. Үшеуі ішінің туындысы ол 2x болады. Енді лимит x ұмтылады 0-ге. 2 мен 2 жойылып кетеді мұнда. Жойылып қысқарып кетеді. Есте болсын, жойылады тек анандай азайтылған кезде. Қысқарады, қайда көбейту болған кезде. Енді 0-ді қойсақ болады. Үсті 0, асты 2. 0-ді екерсек 0 болады. Так, мынаның... 3-ті әкеп қойсақ, асты 3, үсті 0, 3 алу 3, сонда 0 бөлі 0 болқалады екен ғой. Демек, біз туындысын табамыз. X ұмтылады 3-ке, үстінің туындысы. 1 бөлінген 2 түбір асты x минус 3, а, x минус 2, кешім сұрайым, ал асындыкі 1. Сонда 3-ті әкеп қойсақ, минус 1 бөлінген 2 түбір асты 3 минус 2 дейміз. 3-тен 2-ні тастасақ 1, сонда минус 1 бөлінген 2 алады. Мұндай жағдайда қараңыздар, мен шексіздікті қойсам, түбір асты x-тің бізде примерно 2 шығады, онда шексіздік, алу шексіздік. Бұл жағдайда бұлай қалдырмаймыз. Туындысын да табамаймыз. Туындысын табу үшін бөлшек болу керек. Бөлшек болу керек біріншіден. Туынды табу үшін. Мұнда бөлшек жоқ. Демек, бөлшекке келтіреміз деген сөз примерно. Бөлшекке келтіру үшін мына санның түйіндесіне көбейтеді. Түйіндес дегенді біз 9-да ма өттік. Мысалы, а плюс бға түйіндес, а минус б. Дәл өзі просто ортасынан таңбаны қарама-қарсыға жазамыз. Осындан қарама-қарсы түбір x квадрат плюс 3 плюс x-қа көбейтеміз и бөлеміз осыған. Плюс 3 плюс x. Сонда, мінекеу қысқаратты ешін сөзілмейді ол. Ал үсті менде қараңыздар, а минус б, а плюс б. Ол бізде қысқаша көбейті формасын береді. X ұмтылуатыр шексіздікке. Сонда бізде мұнда а квадрат алу б квадрат шығады, x квадрат плюс 3,
алынған x квадрат. Ал астында x қосылған дыбыр асты x квадрат плюс 3. Енді туындысын алайық. Так, туындысын алсақ, үстінде бізде x деген, то есть x-тар жөліп кетті x квадраттар, үстінде 3-тің туындысы 0, ал астында x-тікі 1 қосылған 1 бөлінген 2 дыбыр асты x квадрат плюс 3, еще 2x. Сонда 0-ді x-ға бөлсек, сонда 0 болады екен. Болды. Келесі. Тоже түйіндесіне көбейтейік, өйткені мында x-дік азайту x-дік шығады. Дыбыр асты 2x квадрат плюс 5. Алу x болса, осыған түйіндесіне көбейтеміз бай. 2x квадрат қосу 5. Қосу x-ға көбейтеміз бай. И осыған бөлеміз. Плюс 5. Қосу x. Видите, мен бөлшекке әкелдім. Сонда үстінде 2x квадрат қосу 5 алу x квадрат деген шығады. Лимитіміз бар еще біздің. X-ым дулатыр плюс 8-дікке. Ал астында 2x квадрат плюс 5 плюс x. Қараңыздар. Номер мынау қысқарады. Үстінде x квадрат қалады. X-ым дулатыр плюс 8-дікке. X квадрат плюс 5. Астында 2x квадрат плюс 5 плюс x. Енді біз нені байқаймыз? Біз байқап тұрмыз, что шексіздік ұмтылып жатыр, үстінің дәрежесі үлкен. Үстінің дәрежесі үлкен болса, онда шексіздік болады бұл. Бірден. Хорошо, өйткені астында x квадраттан бізде x шығады, астының дәрежесі кіші болады по-любому. Так, енді достар, мынаны түйіндесіне көбейтіп көрейік. Бізде лимит x ұмтылады шексіздікке, но негізі плюс шексіздікке, иә, бізде. Үстінде x квадрат қосылған 5x. Алу x болса, осыны түйіндесіне көбейтеміз. X квадрат қосу 5x. Алу x десе, мен қосу x-ға көбейтемін былай. Хорошо. И осыған бөлем. X квадрат қосылған 5x. Қосылған x-ға бөлеміз. Сонда үсті a квадрат алу b квадрат береді. Лимит x ұмтылып жатыр шексіздікке. Сол кезде бізде x квадрат қосылған 5x, алу x квадрат шығады, иә. Бөлінген астында x квадрат плюс 5x. Плюс x. Енді қараңыздар. Мыналар жойылады. Шексіздікке ұмтылса, ең үлкен дәрежеге ғана қараймыз. Қалғандарын лақтап тастауға болады, отброс етіп. Олар өте жай өседі. Или сіздер егер дополнительный физика таңдасаңыздар, мынандай да, бір үлкен бір дененің қасында, иә, қасында кішкентай бір дене тұрса, оның массасын елемеуге болады дей ма, сондай бір нәрселер бар. Сол сияқты мына x квадрат деген тез өседі өте, ал оның қасындағы жай ғана мына x-ті елемеуге болады. Сонда x квадраттан примерно x шығады. X мына x-пен қосылып, астында 2x болады примерно. Түсінесіздер ма? X ұмтылып жатыр шексіздікке, үстінде 5x. Дәрежелері бірдей, демек алдындағы коэффициенттер қалады. 5 бөлінген 2. Келесі есеп. Мында да түйіндесіне көбейтіп тастадық деп ойлайық уже. Сол кезде біз нені аламыз? Сол кезде біз мынаны аламыз. X квадрат алу 3x, а квадрат алу b квадрат аламыз әйтеуір. И астында осының түйіндесі тұр емес па? Уже 4-ші есеп жазып жатырмыз. Кішкене методты түсіндіңіздер деп ойлаймын. Сонда мына жердегі x квадраттан x шығады, а мынаны елемеуге болады. X пен x қосылып, астында 2x тұрады бөлшектің. Лимит x ұмтылып жатыр шексіздікке. Үстінде минус 3 қалады. Өйткені x квадраттарымыз бізде жойылып кетеді. Сонда жауабы минус 3 бөлінген 2-ні береді екен. Так, мында тоже түйіндесіне көбейтіп тастаймыз. Көбейтіп тастаған кезде бізде а квадрат алу б квадрат шығады. То есть x квадрат плюс ax минус x квадрат бөлінген дәл осының түйіндесі тұрады. Түйіндесі деген конжугейт деп аталады еще. X квадраттан примерно x шығады дедік, мынаны отброс дедік, x пен x қосылып бөлшектің бөлімінде 2x-ті береді. 2x үстінде ax деп жазбайық. Дәрежелері бірдей, x шексіздікке ұмтылып тұр. Онда алдында коэффициенттер қалады, а бөлу 2. Болды. Шықты. Так, енді мынаны көрейік. 5-ті берсек, бірінші тексеріп көрейік, иә. 2-ден азайтамыз, 5-ден бір жасақ 4, 2. Ну, асты 0 болып қалады, значит, давайте туындысын алайық бірден. X ұмтылып жатыр 5-ке, үстінің туындысы 2x, астынікі минус 1 бөлінген 2 түбір асты x минус 1, иә. Енді беріп көрейік. Сонда
бізде минус, но үстіне көтерілгенде еще екіні көбейтеміз беске икстің орнына, түбір асты бес алу бір шығады. Еще тағы да бір екі бар өзінің. Так, сонда 4, 4, 5, 20 и мыннан 2 шығады, сонда минус 40 екен жауабы. Келесі, шексіздікке ұмтылып жатыр, сонда мына квадраттан кейін түбірден 2n шығады примерно. Хорошо, жуықтап алғанда 2n. Мына екен минус 3-ті лақтап тастауға болады дұрыс етіп. Астында 2n плюс 1. Сонда жауабы 1 болады екен. Шексіздікке ұмтылып жатыр, дәрежелер бірдей 2-ні 2-ге береміз. Так, мында тан деп жазып қойған, тан деген еще тангенс. Туындысын алып жүрейік қайтадан. Бізде лимит деп қоямыз. Икс ұмтылып жатыр пиға. Өйткені синус 2 пи дегеніміз асты 0 болады, 360 синусын. Сондықтан туындысын алып бастаймыз. Асты бізде синусын туындысы косинус 2х. Еще 2х-тікі 2. Үстінде бұл бізде 1 бөлінген түбір астындағы 2 минус тангенс х. Еще и тангенс-тікі 1 бөлінген косинус квадрат береді. Ну, бізде күрделі функция деп алып жатырмыз. 1 бөлінген 2 түбір асты 1 плюс тангенс х. Еще и 1 бөлінген косинус квадрат дейміз. Енді әке пиді ойсақ. Тангенс пида бізде 0-ді береді. Тангенс пи 0. Косинус пиін, пиға 2-ні көтек, 2 пи. Косинус 2 пида 1-ді береді. Сонда асты бізде 2-ні береді. Косинус пида негізін минус 1, бірақ квадраттасақ плюс 1. Аз айтамыз, мында тоже плюс 1. Еще астында 2 сар екен. 1 бөлі 2, алынған 1 бөлі 2. Ну, үстін 0 болады, 0 деген келсек, 0 деген сан шығады. Видите, бағана шексіздік шығып кетуші еді. А біз туындысын алып, қайта 0-ді шығардық. Так, минус шексіздікке ұмтылып тұр, демек астында дәрежесі үлкен 0 болады, по-любому. Үстінде бізде примерно минус шексіздік, үстінде бізде примерно түбір асты 5х шығады, х шығады. Минусты минусқа бөлсек, кейін плюс сан шығады, түбір асты 5-тің өзі қалады. Так, келесі мында. 2 минус y, там түбір асты 6, y болады. Сонда минус 1 бөлінген түбір асты 6. Немесе түбір асты 6 бөлінген 6. Ну, терісі саны бар алдында. Сан деп, терісі таңбасар. Лимит, x ұмтылып жатыр минус шексіздікке. Түбір асты 3, x квадрат. Мында x квадрат. Сонда жауабы түбір асты 3 болады. Енді қараңыздар, бірінші тамаша шек деп жазып қойыңыздар. Бірінші тамаша шек, когда лимит x ұмтылады 0-ге, синус x бөлінген x. Ол бізде 1-ді береді дейді. Осында анықтама бар. Неге? Өйткені синустың туындысы бізде косинус x, астында 1. Тағы, допустим, туындысын тауып жатырмын да, одан ешнәрсе өзгермейді негізі. Косинус нөлінің 1, 1 бөлі 1, видите, 1-ді береді екен. Біз дәлдеп тастадық уже. Бірақ бізде қараңыздар, мына жер x болса, мында да x тұру керек. Мында 3 тетта десем, мында да 3 тетта. Бірақ мен 3-ке бөліп тастайын, чтобы ешнәрсе өзгермес үшін. Сонда мына бөлік бізге 1-ді береді. 3 бүйтіп жоғары көтереді, 3-тің өзі қалады. Просто менде мында айнымалы ретінде x, а мында тетта дейтін грек алфавиті. Если что, физиктер біледі, оны еще. Не, дарға, қоспа температура мед, ваннаға байланысты, дейтін есептер болады. Сонда бар көшім. Қараңыздар, біз бірінші тамашеке келдірсек болады. Лучше мен туындысын алып отыра бергенім артық емес пе өзіме? Үстінің туындысын табайық. Жақсы тәсіл үйрен алдық қой. Синустық ол бізде косинус x. Мынау бізде 5 бөлінген 2 түбір асты x болады. Енді 0-ді қоя берейік. Косинус 0 градуста 1-ге тең, 5 бөлінген 2 көбейту 0. Сонда мынау үстіне шығып кетеді, сонда 0 бөлі 5 тең 0. Болды. Тангенс дейді. Туындыларын тауып жүрейік, давайте. X ұмтылып жатыр 0-ге. Тангенстікі 1 бөлінген косинус квадрат 7x, еще и 7x-тікі 7 болады. Ал синустікі косинус 3x, еще и 3x-тікі 3 болады. Енді 0-лерді әкеп қойып, косинус 0-ің 1-ге тең, косинус 0-ің 1-ге тең. X-тің орнына типа 0-ді қойып жатырмын. Сонда 7 бөлі 1-ді бөлеміз 3-ке. Сонда 7 бөлі 3 деген сан шығады екен. Тангенс дегеніміз, давайте туындысын тауып жүрейік. Лимит, сонда үсті 1-ге тең болады. H ұмтылып жатыр 0-ге. 1 бөлінген косинус квадрат H деп қояйық. Косинус 0-ің 1-ге тең, сонда 1 болады. Өйткені мен H-тың орнына 0-ді қоямын. Так, давайте туындысын тауып көрейік тағы да. Лимит. Так. Тетта ұмтылып жатыр 0-ге. Мында теттаның квадраты бөлінген 1 минус косинус тетта дейді. Қараңыздар, үстінің туындысы 2 тетта болады.
ал астыныкы косинустыкы минус синус синус тетте калады. Кашан тетте умтулуп атыр нөлге. Энди айтайын, мына теттен өшүп жатып негизи мен мынанын астына жазып койсом болот булай. Сонда мына жер бизде бирди берет да экинин өзү калат экен. Мына жер эч бирге тең. Анткени биринчи тамаша чек. Так, енді мынаны. Туындысын алып көрейік, давайте. Лимит h ұмтылып жатыр 0-ге. Синус 5h, еще и 5-і бар. Косинус түкі минус синус 7h, еще и алдында 7-сі бар. Хорошо? Так, сол кезде. Тағы да туындылсақ болады негізі. Синустың туындысы ол бізде косинус емес пе? Сонда 25 косинус 5h болады, өйткені еще и мына аргументтікін аламыз. Астында еще лимитіміз бар. Туындыны екі рет үш рет ала берсек болады, бірақ үстінен де астынан да алу керек. Үстінен ғана алып тастап кетуге болмайды. 49 синус косинус болады онікі и 7h. Косинус нөлін ол бірге тең, косинус нөлін ол бірге тең. Сонда 25 бөлі 49 деген еще и теріс таңбасымен бірге лимит шығады екен. Так, енді нөлге ұмтылып жатыр, давайте тағы көрейік. Туындысын тауып лимит x ұмтылып жатыр 0-ге. Асты 1, үсті 2 қосылған косинус x. X-тің орнына 0-ді қойсақ косинусың 1 болады. Өйткені косинус 0 градуста ол 1-ге тең. Сонда 2-ні 1-ге бөлеміз, кейін 2-нің өзін береді. Так, енді достар, екінші тамаша шек. Екінші тамаша шек деген бізде мынандай жағдай болады. Лимит x ұмтылсын шексіздікке. 1 плюс 1 бөлінген x-тің x дәрежесі. Ол бізде ені береді. Екінші тамаша шекке қай жағдайда келтіреміз? Когда біз бірдің шексіздік дәрежесін алғанда. Хорошо? Мысалы, мына есепті қараңыздар. Еще е осыған аналогичный екінші түрі бар. X ұмтылып жатыр 0-ге. 1 қосылған x, мына жерде 1 бөлі x. Ол да ені береді. Өйткені 0-ді әкеп қойсақ, мында 1, санды 0-ге берсек шексіздік. Бірдің шексіздік дәрежесі шыға ма? Қойып көргенде, демек екінші тамаша шек деп жаттауы керек. Қараңыздар, n-нің орнына шексіздікті берейік. 1 қосылған 2 бөлі шексіздік. Соның шексіздік дәрежесі. Екінші шексіздік берсек 0, сонда 1-дің шексіздік дәрежесі шығады. Демек, екінші тамаша шек деп жаттап алуымыз керек. Бірақ анықтамада бізде үстінде 1 тұру керек, ә? Демек, үстінде 1 тұру үшін мына 2-ні не істейміз? Біз бұл 2-ні қақта жоғалтуымыз керек. N ұмтылып жатыр шексіздікке 1 қосылған 1 бөлінген n бөлі 2 десем болады. Өйткені 2-нің алдында оның астына лақтырып жүрмін. Осының n дәрежесі. Бірақ екінші тамаша шекке келеді. Мына жерде не тұр? Мында анықтама жазбайық. X ұмтылып жатыр шексіздікке 1 қосылған 1 бөлі x-тің x дәрежесі. Видите? Мында не тұр? Дәрежеде сол болу керек. Мында n бөлі 2, дәрежеге де n бөлі 2-ні жазасыздар. Хорошо? Пока что өзінің n-ін ала тұрайық. Так как мен мына n бөлі 2-ні өзім жазғандықтан, тік жақша оқпайық, чтобы шатаспас үшін. Кейін осы тік жақшаның ішіне n береді. Осының керісіне көбейтейік, чтоб есінше өзгермес үшін. Және де өзінің n деген дәрежесіне тағы да көбейтіп қоямыз. Сонда бізде не болады? Мына тік жақшаның іші бізде n береді. Ал енді мына жерде n менен қысқарады да n-нің квадраты қалады. Хорошо? Ары қарай жалғастырайық, достар. Біздерге не деген? Лимит x ұмтылып жатыр 0-ге. Тексеріп көрейік, иә, біз бірінші бірден азайтамыз. 3-ті 0-ге өтсек 0 болады. Соның дәрежесінде 1-ді 0-ге бөлсек шексіздік. Сонда бізде мында 1-дің шексіздік дәрежесі. Демек, екінші тамаша шекке келтіреміз деген сөз. Қараңыздар, лимит x ұмтылады 0-ге. Мында 0-ге ұмтылса, былай болу керек запис. 1 плюс x-тің 1 бөлі x дәрежесі болу керек. Сонда ол n береді. Хорошо? Демек, мынаны, давайте мен қоршап қояйық. Жалғастырып жатырмыз мындан. Лимит x ұмтылып жатыр 0-ге. 1 қосылған дейміз, иә? Мына жерге мен минус 3х істеймін. Типа біздің мына жердегі х-тің орнында менде минус 3х тұр. Хорошо? Өйткені плюс пен минусты ашатын болсақ, бәрібір де мына жердегі минусты бере береді екен, достар. Енді мына жерде х тұрса, бөлшектің бөлімінде х тұру керек. Мында 3х тұрса, бөлшектің бөлімінде де минус 3х тұр. Хорошо? Осы тік жақшаның іші менде қазір n беретін болады. А мен мынаның керісіне көбейтемін. Что бес нәрсе өзгермес үшін. Және де өзінің 1 бөлі х дегені бар. Көйтеміз 1 бөлі x-қа. X-тар қысар көйдет. Сонда бізде мұна тік жақшаның іші ен береді да, енің минус 3 дәрежесі шығады. Келесі есеп, бұл жүр күрделі есеп. Максимум есеп осындай болады, қашы. Бұны біз тексеріп көрек бірінші. Шексіздікті қойсақ. 2 бөлі 2 дәрежесінде шексіздік. Сонда 1-дің шексіздік дәрежесі ол бізде
е деген санға келеді екен. Е деген санға келтіру үшін бізде шексіздікке ұмтылса, негізгі формасы x ұмтылып атыр шексіздікке, 1 қосылған 1 бөлі x-тің x дәрежесі еді. Демек бізге мынандай 1 плюс дегенді шығаруымыз керек қақты. Оны қалай шығарамыз? Оны біз былай жазамыз. X ұмтылады шексіздікке. Мына жерде астында не тұр, соны үстіне көшіріңіздер былай. Өйткені кейін бір-біріне былай бөлгенде 1-ді береді. Аламын 2x-ті, аламын 1-ді, чтобы ешнәрсе өзгермес үшін. Және де алымыда не тұр, соны көшіріп қояйық. Қос 2x, алу 3 деп. 2x-тарын жөліп кетеді. Сосын дәрежесі не тұр? 5 алу 2x деп тұр. Сонда бізде былай бөлетін болсақ, бұл бізде 1-ді беретін болады. Лимит. X ұмтылып атыр шексіздікке. 1. Мына жерде минус 1, минус 3 бізде минус 4 береді. Қосылған үстінде минус 4 бөлінген 2x плюс 1. И мына дәрежеде 5 алу 2x. Сонда бізде не болады? Бізде үстінде 1 қалу үшін мына минус 4-ті бөлшектің астына жіберуіміз керек. Сонда лимит x ұмтылып атыр шексіздікке. 1 қосылған 1 бөлінген 2x плюс 1-ді бөлеміз минус 4-ке. Енді қараңыздар, бөлшектің бөлімінде x тұрса, дәрежеде де x тұру керек. Ал бөлшектің бөлімінде менде мынандай сан тұр, демек дәрежеде де осы санның өзі тұру керек. Өзім осылай жаза аламын. Бірақ өзім жазғандықтан мен осыған қайтадан көбейтуім керек керісіне, чтоб қысқарады да олар ешнәрсе өзгермейді. Бірақ мен мына тік жақшаның іші ені береді деп қабылдаймын. Еще и дәрежесі бар мында. 5 алу 2x деген. Сонда мынаның іші бізде тік жақшаның іші е деген санды береді. Лимит дәрежеге көтеріліп кетеді. Өйткені бізде дәрежеде қалды x. X ұмтылып атыр шексіздікке. 4, 5-ің минус 20 қосылған 2, 4-ің 8x. Бөлінген 2x қосу 1. Шексіздікке ұмтылса, бағана видеода айтқан болатынбыз, біз бірден жауабын айта аламыз. X-тардың дәрежелері бірдей болса, алдындағы коэффициенттер қалады. Сонда е-нің 8 бөлі 2 дәрежесі, немесе е-нің 4 дәрежесі шығады. Достар, осымен видео аяқталды. Назар аударып тыңдағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Сіздермен болған мен Ажол Князев. Және де лимитқа байланысты есеп келсе, сіздер қорықпаңыздар. Бастысы үстінен және де астынан туындалыңыздар. Немесе екінші тамашеке келе ма? Егер келсе, онда соған келтіре саламыз. Екінші тамашеке келетінін білу үшін бірдің шексіздік дәрежесі болу керек. Барлықтарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.